Саламатсыздар ма? Дәріс нөмір 14. Android платформасымен жұмыс. Жоспар бойынша келесі сұрақтарға жауаптар қарастырамыз. Бірінші, Android инфрақұрылымы, JDK орнату, Android SDK орнату, аспаптардың орналасын конфигурациялау, Eclipse нұсқасын таңдау, Android әзірлеу құралдарына тоқталып өтеміз. Қосымша негізгі әдебиеттер тізімі берілген дәрісіміз бойынша бүгінгі. Android операциялық жүйесі бұл ашық платформа болып табылады. Бұл оның бір ғана жабдық өндірушісіне немесе провайдеріне байланысты емес екендігін білдіреді. Платформаның ашықтығы Android-ке нақты кез келген жерде оның баса озып шығуына мүмкіндік береді. Барлық жабдық өндірушілер мен провайдерлер Android құрылғыларын жасай алады және оны сата алады. Android-тың бастапқы коды sourceandroid.com сайтында орналасқан және оны кез келген адам көре алады және өзгерте алады. Сізді қызықтыратын негізгі мәселелердің қалай шешілгенін талдау үшін сізге бастапқы кодты тексеруге ештеңе де кедергі болмайды. Алғашқы бастапқы код ұялы телефон өндірушілеріне өз құрылғыларына ыңғайлы қолданушы интерфейстерін құруға және кез келген құралдарды енгізуге мүмкіндік береді. Бұл барлық әзірлеушілердің, яғни бірдей бәсекелестік ортаға салады. Android операциялық жүйесі әртүрлі экран өлшемдер мен ажыратымдылықтарды бар әртүрлі типтегі құрылғыларда жұмыс істей алады. Әрине, қолдануына байланысты экран өлшемдер мен ажыратымдылықтары, сондай-ақ Android әртүрлі экран параметрлеріне бейімделетін бағдарламалар жасауға көмектесетін құралдар жиынтығымен бірге келеді. Google саясаты одан да қатан болады, яғни тек үйлесімді құрылғыларда жұмыс істейтін қосымшаларды қабылдай алады. Android құрылғылары үйлесімділікке белгілі бір жабдықтың қол жетімділігі негізінде сертификатталған болып табылады. Оның ішінде келесі тізімдегілер болу керек. Бұл мына беріліп отырған тізім толық емес, негізгі тізімде негізгілер қарастырылып отыр. Онда болу керек нәрсе камера, компас, GPS қабылдағыш, Bluetooth трансивер, яғни осылар негізгілер болу керек. Бұдан да басқа тізімді толықтыра беруге болады. Құрылғының нақты конфигурацияларына арналған сыйымдылық құралдарының сипаттамасы осы source, android.com, compatibility, overview.html осы мекенжай бойынша тауып алуға болады. Үйлесімділік сертификаты сіздің қосымшаңыз мен оны тізімдейтін барлық құрылғыларда жұмыс істейтіндігіне кепілдік береді. Android үшін бағдарламалау өте оңай, себебі ол Java тілін қолданады. Java негізгі элементтерін білу қарапайым Android қосымшаларын құруды жеңілдетеді, яғни Android-тің негізгі бағдарламалау тілі осы Java болып табылады, Java ортасында. Енді бұл Java тілімен сіздер бұған дейін танысыздар программалық курсынан. Сонда Java ортасын тілінің мүмкіндіктерін білетін болсаңыздар, онда Android-та кез келген қосымшаларды, кез келген басқа нәрселерді жобалау сізге оңайға соғады. Android қосымшасында барлығы дерлік Java көмегімен жасалады, бірақ кейбір инфрақұрылым компоненттері XML құжаттары мен Apache End сценарийлерін қолданады. Осы кітапты оқымас бұрын, яғни осы бүгінгі дәрісімізге кіріспес бұрын, ең бірінші сіздер осы XML-дің негізгі элементтерменен таныс болуыңыз керек.
Енді HTML, XML-ді не екендігін сіздерге таныс болсаңыздар, онда бұны да құру, жобалау сіздерге оңайға соғады. XML құжатының құрылымы, дескрипторлар мен атрибуттарын білу керек болады сізге. Ең қарапайым XML кітабын таңдаңыз. Бұл өзіңіздің Android қосымшаларыңызды жасауға шаблон ретінде қолдануға болатын сценарийлер болып табылады. Android қосымшалары Java-да кәсіби әзірлеушілер G2EE қосымшаларын құру үшін пайдаланатын толық Java-да емес, Java-ның Delvik виртуалды машинасымен үйлесімді кішігірім ішкі бөлімінде жазылған. Delvik қолданатын, яғни осы ішкі машинаны қолданатын ішкі жиыннан мобильді құрылғыда мағынасы жоқ барлық негізгі бөлімдер алынып тасталынады. Android қосымшасы бір немесе бірнеше әрекеттерден, яғни activities, осындай әрекеттерден тұрады. Онда кем дегенде бір әрекет болуы керек. Әзірге әрекетті интерфейстің өзі және он жасайтын коды бар UI контейнері болады. Windows платформасында әрекеттің аналогы форма болып табылады. Келесі ниеттер, намерение, яғни items. Бұл Android платформасында хабарлар болып табылады. Items деген бұнда негізгі, яғни орындалатын іс-әрекеттер, қарау, редакциялар, тиру, тағы басқа осындай іс-әрекеттер және мәліметтер болады. Осы іс-әрекеттер мен мәліметтерден тұрады. Әрекет деген действие, action. Бұл осы ниеттер алынған кезде орындалатын операциялар мен көрсетілген операциялар бойынша орындалатын мәліметтердің жиынтығы болып табылады. Мысалы, деректер мекен жайы кітабындағы байланыс параметрлер бола алады. Ниеттеріміз, яғни намерениелеріміз іс-әрекеттерді бастау және Android жүйесінің әртүрлі бөліктер арасында байланыс орнату үшін қолданба ниет білдіре алады, немесе оны қабылдай алады. Келесі көрініс терезесі бұл қолданушының интерфейсінің негізгі элементі болып табылады. Ол экрандағы оқиғаларды бейнелеуге және өңдеуге арналған тік төртбұрышты аймақ болып табылады. Шын мәнінде қарау терезелері виджеттермен бірдей басқару элементтері болып табылады. Бірақ екіншісінен айырмашылығы олар көптеген функцияларымен жүктеледі. Төменде көріністердің кейбір мысалдары келтірілген, яғни осылар болу керек. Бұл да негізі толық тізім емес, негізгі бастылар беріліп отыр. Контекст меню, яғни контекстік мәзір, меню мәзір, view түр, және surface view, яғни суреттің беті түрі осылар. Виджет. Бұл белгілі бір функцияны орындайтын басқару элементі. Мысалы, құш белгі сияқты виджет параметрлер үшін мүмкін болатын екі күйдің бірін анықтайды. Виджеттерді басқару элементтер ретінде қарастыру керек. Пайдаланушы өзара әрекеттесін экранында болады, осында орналасады. Төменде виджеттердің мысалдары келтірілген, яғни осы компоненттердің тізімі беріліп отыр. Бұл да негізі толық емес, негізгілер қарастырылып отыр. Бұл баттын, батырма, чекбокс жалаушасы, date pick, күнді таңдау, digital clock, сағат, сандық сағат болып, галерея, кескіндер галереясы да, frame layout, яғни жақтаулардың орналасуы, image view, суреттің жақтауы, түрі немесе деп айтуға болады. Relative layout, яғни салыстырмалы орналасу. Pop window, яғни қалқымалы немесе
қосымша терезе. Android операциялық жүйесі үшін Linux 2.6 ядросына негізделген. Осы Android командасы үшін бұл ядроны, осы ядро таңдалынды. Себебі бұл Android-ке қажет мықты, жақсы тексерілген амалдық жүйені басқарады. Төменде Linux 2.6 ядросының маңызды сипаттамалар келтірілген, яғни оған мыналар жатқызамыз. Қауіпсіздік моделі. Linux ядросы қосымша мен жүйе арасындағы байланыс қауіпсіздігін сенімді түрде қамтамасыз етеді. Жадыны басқару. Барлық жадыны басқару автоматты түрде жүзеге асырылады. Және қосымшаны жасау кезінде объектілерді жадқа орналастыру туралы ешқандай алаңдамауға болады. Келесі процестерді басқару. Қорларды, яғни ресурстарды қажет болған жағдайда процестерге автоматты түрде беріледі. Желілік стектер. Linux ядросының желіні қолдайды. Драйвер моделі. Жабдық өндірушілер дұрыс жұмыс істеуін қамтамасыз ету үшін жеткізілген құрылғылардың драйверлерін Linux жүйесіне енгізе алады. Linux 2.6 ядросының жоғары жағында бір қатар қолданбалық құралдар ұсынылатын Android Framework орналасқан, яғни платформасы. Бұл қаражаттың көп бөлігі көптеген ашық көздерден алынған жобалардан болады. Android инфрақұрылымының маңызды құралдарына мыналарды жатқызуға болады. Android жұмыс уақыты, Java негізгі кітапханалары мен Delphic виртуалды машинасынан тұрады. Графикалық кітапхана, ол 2 және 3 өлшемді компьютерлік графиканы құру үшін қолданылады. Және платформалық көп тілді API кітапханасы болып табылады. Яғни Application Program Interface, соның қысқартылуы. WebKit, яғни веб беттердің мазмұнын экранда көрсететін және оларды жүктеуді жеңілдететін ашық көзі бар веб шолғыш немесе веб браузер болып табылады. SQLite портативті құрылғыларға ендіруге арналған реляциялық мәліметтер қорын басқарудың ашық көзі болып табылады. Келесі мультимедиалық инфрақұрылым дыбыс пен бейнені жазуға және ойнатуға мүмкіндік беретін кітапханалар жиынтығы болып табылады. Келесі SSL Secure Sockets Layers, яғни қауіпсіз қабаттар. Розетка дейміз, сол қабаттар арнайы қауіпсіз қабаттар, бұлар сокет қабаттары. Бұлар интернет байланысының қауіпсіздігін қамтамасыз ететін кітапханалар жиынтығы болып табылады. Барлық кітапханалар қолданбалы жасаушыға Android операциялық жүйесі арқылы қол жетімді болады. Android-тың SQLite деректермен және медиа инфрақұрылымы мен өзара әрекеттесуі туралы алаңдаудың қажеті жоқ. Себебі олар әр сіз әзірлеп жатқан қолданбада пайдалануға толықтай дайын болады. Android-ті дамыту тобы сізге пайдалы кітапханаларды таңдайды және оларды сізге API-менен ұсынады. Бұл интерфейс кітапханалардың орамы ретінде қызмет етеді және оларды Android платформасында дайындауды жеңілдетеді. Келесі қосымшада қолдануға болатын ең пайдалы Android кітапханаларын беріліп отыр. Мына тізім оларға жататындары. Activity Manager, яғни қызмет менеджер деп аталады. Әрекеттердің өмірлік циклдарын басқарады олар. Телефоны менеджер, телефония диспетчері, немесе менеджері. Бұл телефонды қызметкерге және олардың пайдаланушылары туралы кейбір ақпаратқа, мысалы телефон нөмірлеріне қол жеткізуді қамтамасыз етеді. Келесі View System, яғни дисплей жүйесі, немесе түр деп аударуға болады, түрдік жүйе. UI басқару элементтерін басқарады. Келесі Location Manager, яғни орналасу менеджері, локация. Құрылғардың қазір географиялық орнын анықтайды. Android қосымшаларын Windows, Linux, Mac OS X пен қоса әр түрлі операциялық жүйелері бар компьютерлерде жасауға болады.
Android қосымшаларын жасау ордасы келесі платформалармен қамтамасыз етілген. Олар Windows XP 32 биттік, Vista 32 және 64 биттік, және Windows 7 32 және 64 биттік. Mac OS X 15.8 немесе одан да кейінгі нұсқаларды X86 процессорлары түріндегі. Linux, Ubuntu, Handy, Xeron, яғни сынақтан өткен әзірлеу құралдары осы операциялық жүйедегі. Келесі Android қосымшаларын дамыту үшін орнатуға және конфигурациялауға арналған құралдар тізімі берілген. Енді бұл жалпы бұл құралдармен сіздер таныссыздар. Сонда да тағы бір қайталап өтейік. Бұл Java JDK, яғни даму платформасының негізі. Android SDK Android кітапханаларына қол жетімділік қамтамасыз етеді және Android қосымшаларын жасауға мүмкіндік береді. Java, Android SDK және Android ADT де біріктіретін интеграцияланған даму ортасы. Бұнда Android қосымшаларын құруға арналған құралдарды ұсынады. Android ADT бұл Eclipse-ке көптеген қосымшалар, соның ішінде Android қосымшаларына қажетті файлдар мен құрылымдарды жасауға мүмкіндік береді. Android SDK пакеті, Android SDK болмасы, немесе пакеті болмасын ашып, мысалға Android, Android SDK Windows, содан сіз әртүрлі құралдардан тұратын бірнеше ішкі қалталарды көресіз. Ішкі бумаларды берілген құралдарды толық пайдалану үшін сізде Android SDK құрылымы туралы жалпы түсінік кем дегенде болу керек. Ол не нәрсе екенін түсіне білулеріңіз керек. Android SDK-дің негізгі құрылымы келесі түрде болады. Келесі бумаларды мысалға USB драйвер, бұл Android физикалық құрылғы драйверлері, Android құрылғысы компьютерге қосылған кезде оның драйвері орнатылуы керек. Егер орнатылмаған жағдайда қосымша ADT көмегімен қарау, түзеу, орналастыру мүмкін емес болады. USB драйвер болмасы кем дегенде бір USB драйвер орнатылған кезде көрінеді. Tools, бұл барлық өңдеу құралдары, оның ішінде кодты қарау, окладка, компиляция, атын өзгерту, тағы басқа іс-әрекеттер. Келесі темп SDK құралдарына арналған буманы ауыстырады. Кейде SDK кейбір әрекеттерді орындау үшін уақытша дискілік кеңістікті қажет етеді. Темп бумасын осы мақсатқа қарай жұмыс жасайды. Samples бастапқы кодтар мен сипаттамаларды қоса есептегендегі жобалардың үлгісі болып табылады. Олармен тәжірибе жасауға болады. Platforms, яғни қосымша жасалып жатқан Android нұсқалары, мұнда және басқа да жердегі нұсқалар платформа деп аталады. Келесі Docs, Android SDK құжаттамасының жергілікті көшірмесі болып табылады. Add-ons, яғни қосымша функционалдылықты қамтамасыз ететін API кітапханалары мен қондырмалары. Бұл бумада Google кітапханалары, оның ішінде карта түсіру сабақтары орналасады. Егер қондырмалар орнатылмаған болса, онда бұл бума бос болады. Android платформасы бұл Android нұсқаларының сәнді атауы болып табылады. Яғни Android операциялық жүйесі платформасы деп атаса да болады. Бұған дейін 1.1, 2.2 деген нұсқалар болды. Кейінгерей дамып келе жатыр бұл нұсқалар, жетілдіріп келе жатыр. Eclipse көмегімен кез келген платформаға арналған қосымшаларды жасауға болады. Бүгінгі дәрісіміз бойынша келесі бекіту сұрақтарына жауап қарастыру керек. Бірінші, Android инфрақұрылымы деген не?
JDK-ді қалай орнатуға болады, Android SDK-ді орнату мүмкіндіктері, аспаптардың орналасу конфигурациялау, Eclipse нұсқасын таңдау қалай жүзеге асырылады, Android әзіргі құралдарына нелер кіреді, Android SDK-дің құрылымы қандай болады, физикалық құрылғылардың эмуляторлары дегенне, және олардың қызметтері қандай, нақты Android құрылғысымен жұмыс жасау қалай жүзеге асады. Бүгінші дәрісіміз осы. Назарларыңызға рахмет. Сау-саламат болыңыздар.